Бәріне сәлем достар. Бүгін біз 6 сыныптың қазақ тілінің 9 тарауының 3 параграфын өтетін боламыз. Біздің тақырыбымыз жеке кітапхана. Бірінші тапсырма. Мәтінді рөлге бөліп оқыңдар. Негізгі ақпаратты анықтауға бағытталған сұрақтар құрастырыңдар депті. Біз тез астындағы сұрақтарына жауап беріп өтейік. Бізде бұл жерде әлі екінші тапсырмамыз бар екен. Кітапханашы мен оқушының диалогын оқып, екі мәтіннің тақырыптық, мазмұндық, тілдік ерекшелігін салыстырыңдар депті. Бұның астындағы сұрақтарына жауап береміз енді. Бірінші сұрақ. Академик Мекемтас Мырзахметов туралы қандай деректер білдіңдер? Академик сонша кітапты қалай жинаған? Академик Мекемтас Мырзахметов бала кезінен кітапқа қызығушылық танытып, кітап жинай бастаған. Оның алғашқы оқыған кітабы «Сырлы арал» деп аталған. Жеке кітапханасы 3 жерде орналасқан. Түркістан қаласында 6000-ға жуық кітап. Тараз қаласында бұрын 6000 кітап болған, кейін университетке сыйлаған, және Алматыда 2-3 мың кітап. Ол кітаптарды көп оқып қана қоймай, жинауға ерекше мән берген. Сондай-ақ қазақтың белгілі тұлғаларынан қолтаңба алған. Енді екінші сұрақ. Қолтаңба деген не? Оны кімдер береді депті? Қолтаңба белгілі бір адамның өз қолымен жазған қол қою немесе жазбаша тілегі. Әдетте жазушылар, ақындар, ғалымдар, саясаткерлер және басқа да танымал тұлғалар кітаптарына немесе құжаттарына өз қолтаңбаларын қалдырады. Үшінші сұрақ. Кітапханадан жиі кітап алып оқисыңдар ма? Кітапхана ережесін бұзған кездерің болды ма депті. Бұл сұрақ оқушылардың өз тәжірибесіне байланысты жауап беруді талап етеді. Мысалы, мен кітапханадан жиі кітап аламын. Себебі кітап оқу білімімді кеңейтудің ең жақсы жолы. Кітапхана ережесін қатаң сақтаймын. Кітапты таза ұстап, уақытында қайтарамын депті. Өздеріңіз осылай жазсаңыздар болады. Немесе кітап алмаймын, оқымаймын деп жазыңыздар. Кітап алып оқымайтын болсаңыздар да. Мен 3 мен 4 тапсырманы қосып орындап жіберемін. Себебі бұл жерде 3 тапсырмада академик Мекемтас Мырзахметов туралы мәтіндегі өмірбаяндық деректерді пайдалана отырып жинаған мәтінін жазамын. Оған 4 тапсырмада сол өз мәтіндеріңе үстеулерді қолданыңдар деген. Мен сол 3 тапсырманың тапсырмасына сондай жинақы мәтін жазатын кезде мен оған үстеулерді қолданатын боламын. Сондықтан 3 мен 4 тапсырманы қосып орындап жіберемін. Бірақ та мен бұл жерге 4 тапсырма деп қоямын. Академик Мекемтас Мырзахметов. Бұл жерде қарамен жазылған сөздер бізде үстеулер. Өздеріңіз табасыздар қандай үстеулер екенін. Мекемтас Мырзахметов белгілі ғылым әдебиеттанушы, кітап құмар жан. Ол бала кезінен кітап оқуға ерекше әуес болып, алғашқы оқыған кітабы «Сырлы арал» екенін анық есіне алады. Уақыт өте келе ол өте үлкен жеке кітапхана жинақтады. Академиктің 3 жерде жеке кітапханасы болған. Алғашқысы Түркістан қаласында орналасқан. Онда шамамен 6000-ға жуық кітап бар. Кейін Тараз қаласынан қоныс аударып, өз үйінің бір бөлмесін түгелдей кітапханаға айналдырған. Ол жердегі 6000 кітапты кейін Дулати атындағы университетке толықтай сыйға тартты. 3 кітапханасын Алматыда жинаған. Мұндағы қор 2-3 мың кітаптан тұрады. Осылай жазып аламыз. 5 тапсырма. Алғашқы мәтінде аталған жазушылардың бірінің өмірбаянымен танысып, олардың кітапқа құмарлығы туралы деректер келтіріңдер депті. Мәтінде Сәбит Мұқанов пен Мұхтар Әуезовтің есімдері аталған. Осы жазушылардың бірі Сәбит Мұқанов туралы қысқаша мәлімет. Сәбит Мұқанов 1900 жылы дүниеге келіп, 1973 жылы дүниеден озған. Қазақтың әйгілі жазушысы, қоғам қайраткері, оның шығармашылығы қазақ әдебиетінің дамуына үлкен әсер етті. Жазушы ерекше еңбекқорлығымен және кітапқа деген шексіз сүйіспеншілігімен танымал. Ол өзінің өмірін білім алуға, кітап жазуға және халыққа қызмет етуге арнады. Сәбит Мұқановтың және кітапханасы, Сәбит Мұқановтың жеке кітапханасы өте ауқымды болған. Ол
әлем әдебиетін, тарихты, философияны терең зерттеген. Оның қолтаңбасы қойылған кітаптар көптеген оқырмандар үшін бағалы мұраға айналды. Академик Мекемтас Мырзахметовтың алғаш рет қолтаңба алған кітабы да Сәбит Мұқановқа тиесілі. Бұл жазушының оқырмандарымен ізбасарлығымен ерекше байланысын айғады. Мына айгагы деген ба, сондай бірдеңе деген. Мынау сөздер маған алыс болғандықтан дұрыс көрінбей жатыр. Бұл жерде айғағы деп айтылыпты соңғы сөзі. 6-шы тапсырма. Марал мен Бикеннің сұхбатындағы пунктуациялық қателерді түзетіңдер. Маралдың пікірін жалғастырып жазыңдар депті. Осылай қазір бұның ішіндегі пунктуациялық қателерді түзетеміз. Кітапханаға соңғы рет қашан бардың? Деп сұрады Марал. Кітапханаға есімде жоқ, ұмыттым, деді Бикен. Ұят екен, мен аптасына кем дегенде бір рет баруды әдетке айналдырдым. Тым көп емес пе деп таңданды Бикен. Жоқ, кітап оқу адамның ой-өрісін кеңейтеді. Кітапхана білімнің ордасы. Сен де үнемі барып тұрсаң өзіңе пайдалы болар еді, деді Марал. Достар, осымен менің видеом аяқталды. Сау болыңыздар. Мені 1000 подписчикке жеткізіп тастайық.